Мемлекеттік ипотекалық бағдарламалар баспана бағасын өсіріп жіберді. Сондай-ақ инфляциялық қысымды күшейтті. Ипотекалық несиенің нарықтық жағдайда дамуына кедергі келтірді. Бұл туралы Ұлттық банктің 2021 жылға арналған есебінде айтылған. Орталық банктің пікірінше, мемлекеттік бағдарламалар аяқталса, баға да тұрақталар еді. Алайда тәуелсіз сарапшылар мұнымен келіспейді. Сонымен жылжымайтын мүліктің бағасы қалай болмақ? Жәния Әбдібектің материалы. Алматыға 5 жыл бұрын көшіп келген Мария Галушко мегаполистен пәтер алуды армандайды. Айтуынша, орта статистикалық азамат ретінде баспананы ипотекаға сатып алудан басқа амалы жоқ. Алайда қазіргі қымбатшылықта алғашқы жарна жинаудың өзі қиын. Үй бағасы аспандап тұр. Мария арзандай ма деген үмітте. Я вижу, как за последний год особенно выросли цены. Соңғы жылдары пәтер бағасы қатты қымбаттады. Жаңа үйлерде екінші нарықтағы пәтерлерде көтерілді. Пәтер жалдау бағасы да күрт өсті. Жалдау құнын біреуге бергенше үй алсам деп ойлаймын. Алайда мен үшін ол мүмкін емес сияқты, бағаның түскенін қалаймын. Бірақ оған сену қиын. Мария секілді бағаның түсуін күтіп жүрген миллиондаған қазақстандық бар. Тек тәуелсіз сарапшылардың болжамы көңіл көншітпейді. Айтуларынша баға енді өспесе төмендемейді. Мамандар жыл соңына дейін тұрғын үй бағасы кем дегенде 5%-ға қымбаттайды деп отыр. Себебі қазір инфляция жоғары және құрылыс материалдары да қымбат боп тұрғанда баға түседі деуге сену қиын. Цены не снизятся, они замедлятся. Баға түспейді, баяулайды. Бағаға сұраныс емес, инфляция ықпал етеді. Инфляцияны ырыққа көндіре алмасақ, баға 5%-дан жоғары өседі деп ойлаймын. Екінші фактор – халықтың орташа жалақысы. Оның динамикасы жақсы, сәйкесінше бағада өсе береді. Ұлттық банк бағаны тұрақтандыру үшін мемлекеттік ипотекалық бағдарламалардан шықпақшы. Алайда тәуелсіз сарапшы Нұржан Биақаевтың сөзінше, орталық банк баға мәселесіне бас қатырмағаны жөн. Оны тұрақтандыруға жауапты ведомстволар бар. Егер Ұлттық банк тұрғын үй нарығындағы үлесін азайтса, ипотека қолжетімсіз болады. Ал нарықтық ипотеканың ставкалары жоғары екені айтпаса да түсінікті. Национальному банку здесь нужно конкретно определиться. Ұлттық банк нақты шешім қабылдау керек. Яғни ипотекалық бағдарламаларда қаржыландыруды жалғастыра ма, жоқ па, соны шешу тиіс. Ал егер ипотекалық құралдардан шығатын болса, онда үкімет үй бағасын реттеуді өз мойнына алсын. Бірінші кезекте жаңадан салынып жатқан үйлерді реттеу керек. Себебі қазіргі баға Қазақстан үшін өте жоғары. Ұлттық банк 2025 жылға дейін бірқатар мемлекеттік бағдарламалардан шығуды жоспарлап отыр. Соның ішінде 7-20-25-те аяқталады. Оған 1 триллион теңге құйылған болса, бүгінгі жағдай бойынша 365 миллиард теңге қалды. Ал мемлекеттік ипотеканың басқа түрлері халықтың белгілі бір санатына ғана қол жетімді. Сондықтан арзан ипотеканың дәуірі 7-20-25-пен бірге аяқталады деген сөз. Жәния Әбдібек, Нұрбол Сазабеков, Атамекен, Бизнес арнасы.